Қайырлы таң, қазақ елі. Назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зиновлы. Ресейдің Челябі қаласында өткен 14-ші өңіраралық форум аясында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей басшысы Владимир Путин кездесті. Жыл басынан бері Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналым 10 миллиард ақш долларына жетті. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 31%. Ресей экономикасына қазақ құйған инвестиция 3,32 миллиард долларды құраса, орыс кәсіпкерлері Қазақстанға 10,196 миллиард доллар салған. Тауар айналымының басым бөлігі аймақтар арасындағы өзара саудаға телулі. Ресейдің өндіріс нысандарының дені Қазақстанның барлық 14 облысымен байланыс орнатқан. Өңіраралық форум аясында екеуара кездескен қос президент аймақаралық жиынды жыл сайын өткізіп отырудың өзектілігі орасан екенін атап өтті. Челябинск очень связан с моей металлургической молодостью. Я бывал почти на всех крупных предприятиях здесь в свое время. Магнитогорский металлургический комбинат, флагман металлургии не только Советского Союза, но всего мира. В то время давал 20 миллионов тонн стали, ни один завод в мире столько не производил. И мы учились, приобретали специально здесь. Челябинский тракторный завод, трубный завод, многие предприятия. Это грандиозный центр такой, я с удовольствием приехал. И надо вспомнить, что в 2002 году именно здесь мы договорились, что мы будем каждый год проводить межрегиональные форумы. Межрегиональное наше сотрудничество, оно основа экономического сотрудничества, который, вот, несмотря на трудности, растет за последние 9 месяцев. Товарный обмен между нашими странами возрос на 31%. И я знаю, что наши министерства сегодня поработали над 30 соглашениями межрегиональными, 10 межправительственных соглашений подпишем. То есть каждая встреча – это веха, это решение крупнейших задач. Уважаемый Нурсултан Абишович, уважаемые друзья, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, Челябі қаласына қош келдіңіз. Сізді еліміздің индустриалды орталығында қарсы алғанымызға қуаныштымыз. Бұл сапарыңыз екі елдің байланысын бекемдей түседі. Тақылеттес өңіраралық форумды өткізу сіздің бастамаңыз екені баршаға белгілі. Және ол жүйелі жүзеге асып, өз жемісін беріп келеді. Сәйкесінше бұл форум нәтижелі өтеріне еш күмәнім жоқ. Қазақстан мен Ресей арасында өңіраралық форум осымен 14-ші мәрте өткізіліп отыр. Содан бері екі ел кәсіпкерлері қарапайым алыс берістен кәсіпорындардың күрделі кооперациясына дейін өсті. Ұсақ саудадан екі мемлекетке де келіп кетер табыс елеусіз екенін түсініп әлеуетті тоғыстырды. Бүгінде бірлескен кәсіпорындардың саны 1000-нан асып жығылады. Биылғы форум адами капиталды дамыту тақырыбын қаузады. Ал адами капиталдың бір негізі бұл табысты ұлғайту. Өңіраралық ынтымақтастық форумының шымылдығын түрген Ресей президенті бұл жиынның мәні зор екенін атап өтіп, әуелі Қазақстан басшысына халықаралық аренадағы еңбегі үшін айрықша алғысын білдірді. Және жыл санап екі ел ынтымақтастығының көкжиегі кеңейіп келе жатқанын сөз етті. Хочу поблагодарить Нұрсұлтан Әбішұлы. Осы форумды пайдалана отырып, әуелі Сирияға қатысты Астана процесінің барынша нәтижелі өтуіне елеулі үлес қосып отырғаныңыз үшін алғысымды білдіргім келеді. Нақ осы Астанадағы келіссөздер Сириядағы дағдарысты оңтайлы шешуге мүмкіндік берді. Ресей мен Қазақстан стратегиялық серіктес, сенімді әріптес елдер. Ширек ғасырда біз бірегей жетістіктерге қол жеткіздік. Өңіраралық ынтымақтастық нәтижелері де сәтті жүзеге асып отыр. Ендігі меже алыс берісті еселей түсу. Еуразиялық экономикалық аймақ аясында бірыңғай цифрлық кеңістік құру үшін сандық экономика саласында қарым-қатынасты жолға қою керек. Бұл ақылдасу алаңында қозғалатын тағы бір өзектілігі орасан мәселе. Халықаралық сарапшылардың пайымынша экономиканы цифрландыру жаһандық экономиканың көрінісін түбегейлі өзгертеді. Тіпті 2025 жылға қарай ішкі жалпы өнімнің 1/3 бөлігін құрауы мүмкін деген болжам бар. Еуразиялық экономикалық одақтың цифрлы кеңістігі тауарлар мен қызметтердің, адамдардың, капиталдың еркін қозғалысын қамтамасыз етпек. Тек одақ құрамындағы елдер қарқындарын күшейту керек. Согласно докладу о человеческом развитии, в ближайшие 5 лет изменится более трети знаний, навыков, необходимых для трудовой деятельности. Это серьезный вызов, решение которого должно стать одним из важных приоритетов нашего с вами сотрудничества. Казахстан работает по программе «Третья модернизация страны». В ней поставлена задача по улучшению качества человеческого капитала, улучшению социального самочувствия людей.
Программа призвана обеспечить устойчивое продвижение выполнения нашего плана вхождения в 30 развитых стран в 2050 году. Сегодня важно усилить работу по всем основным компонентам человеческого капитала. Это прежде всего образование, здравоохранение, развитие рынка труда, система социальной защиты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Владимир Путинмен бірге Қазақстан мен Ресейдің 14-ші өңіраралық ынтымақтастығы форумы аясында өткен адам капиталын дамыту тақырыбына арналған көрмені аралап көрді. Мемлекеттердің басшыларына Қазақстан мен Ресейдің білім беру жүйелерінің экспозициялары көрсетілді. Көрмеге Назарбаев университеті, Назарбаев зияткерлік мектептері, дербес білім беру ұйымдары, білім инновация халықаралық қоғамдық қоры, білім медиа групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті, Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті, Алматы менеджмент университеті, Сүлеймен Демирел атындағы университет, Қазақстан-Британ техникалық университеті, Қаржы академиясы акционерлік қоғамы сияқты Қазақстандағы білім беру мекемелерінің жобалары қойылған. Аймақаралық форумды кезек-кезек бір жылы Ресейде, енді бір жылы Қазақстанда өткізу дәстүрі қалыптасқан, сондықтан келер жылы дәл осы құрам солтүстік Қазақстанда, яғни Петропавлда бас қосатын болады. Және оның тақырыбы туризм саласына арналмақ. 2017 жылдың 8 айында солтүстік Қазақстан облысының Ресей Федерациясымен жасаған сыртқы сауда айналымы былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 31% өскен. Бұл туралы солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақалов Челябіде өткен 14-ші өңіраралық ынтымақтастық форумы барысында мәлімдеді. 5 жылда бірлескен кәсіпорындар саны 40% артқан, нәтижесінде олар бюджетке 20 миллиард теңгеден астам салық төлеген. Бүгінде қос елдің кәсіпкерлеріне кәсіптен нәсіп табу үшін барлық жағдай жасалып отыр, дейді облыс басшысы. Ендігі меже екі ел арасындағы қатынасты жаңа белеске шығарып, адами капиталға жете көңіл бөлу, дейді Құмар Ақсақалов. Межрегиональный форум это всегда отлично. Өңіраралық форум бұл қай кезде болсын күн тәртібіндегі өзекті де өткір мәселелердің шешімін табуға мүмкіндік беретін бірегей алаң. Біз омбыдағы әріптестерімізбен бірге ай сайын кезек күттірмейтін күрмеу күрделі мәселелерді шешіп отыруға уағдаластық. Бүгінде қос елдің өнімдеріне деген сұраныс жоғары. Демек біз әрі қарай да байланысты бекемдеуге мүдделіміз. Шығыс Қазақстан облысы да өңіраралық интеграцияға ерекше мән беріп қана қоймай, Ресейдің іргелес облыстарымен байланысты бекемдеген. Жыл басынан бері облыстың Ресеймен жасаған сауда айналымы да 108% артып, 660 миллион долларға жетті. Көңіл көніштерлік көрсеткіштерді жіпке тізген Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов форум аясында алдағы жоспарларымен де бөлісті. Шығыс Қазақстан бәсекеге қабілеттілікті арттыру жолында бүгінгі заманға бейімделген. Бұл ретте біз бір орында тұралап қалмауымыз керек, дейді Шығыс Қазақстан облысының әкімі. Бүгінде біз жақындану дәуірінде өмір сүріп келеміз. Экономиканың әр саласы сандық трансформацияға көшкен заманда Қазақстан мен Ресейдің қарым-қатынасы жаңа қарқынға ие болып отыр. Бұл ретте біз білім, туризм сондай-ақ медицина саласында әлкімді іс атқаруымыз тиіс. Алдағы мақсат Еуразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай сандық кеңістік құру. Мысалы, бірыңғай электронды денсаулық құжат енгізілетін болса, науқас одақтың кез келген елінде жеке мәліметтерге қол жеткізе алатын болады. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.